Бүгін мектеп бітіруші түлектері үшін ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Таңғы сағат 8:30-да еліміз бойынша ашылған 165 пункте сынақ тапсырушылардың алғашқы легі іске кірісіп кетті. Емтихан 8 маусымға дейін жалғасады. Тестілеу орталықтарының дені аудан орталықтары мен қалаларда орналасқан. Биылғы жылы тестілеуден өтуге 87782 бала өтініш білдірген. Бұл жалпы мектеп бітіруші түлектердің 71% құрайды. Олардың 62384-і қазақ мектебін тәмамдағандар болса, қалғаны орыс тілінде білім алғандар. Айта кетсек, ұлттың бірыңғай тестілеу елімізде 2004 жылдан бері өткізіліп келеді. Осы арқылы мемлекеттік білім гранттарының егерлері анықталады. Сынақ биылда 5 пән бойынша өтуде. Түлектер 210 минут ішінде өз білімдерін көрсетулері тиіс. Айта кетер жайт, жыл сайын тестілеу сұрақтары 20-30% жаңартылып отырады.